Nanı aldım, bärin tükündeb aldım. Al endi barıp bunun akşasın töleyin, kassaga barayın. Kay kassa bolsa eken? Aha. Ой-ой, Аскар ага. Я? Менің дүкенімнен бәрін көтеріп алыпсыз ғой. Ақшаны не алдыңыз, шығарыңыз. Мінекей, алма. Алма. Алма Қол шатыр алдым. Қол шатыр? Қол печенье алдым. Жарайды, сізге 200 теңгеден берейін. Aha, mına, mineki aldığınızga koydum kassaga. Aha, jaqsılap sanap alıñız. Qanşa boldı? Jaqsı, qazır, rahmet. Askar ağa, sizde barlığı 15 000 tenge boldı. 15 000 tenge? Ya? Ölpöldegi, koy, men basqa dükenge örüm mındı? Askar ağa, sen... jaray, sizge jeñildikpen, alqaşqı sauda jasağanıñız üşin 10 000 tenge. Koy, 5 000 tengege tüsür, jalaqı tüsken joq äli. Tuf, Askar ağa, sizde meniñ tülkü qurbım sıyaqtı. Jaray, onda qarzğa jasıp koy, ölpöldek. Жарайды, жақсы. Өлпілдек, мына алдындағы касса аппаратың сондай сүйкімді. Шынымды айтсам, ешбір дүкеннен әлі көрмеппін бұны. Рас па? Я, рас айтам. Сіз де мен білмейтін нәрсені байқап қаласыз ғой. А, айтпақшы, сізге чек керек пе? Мен QR мен төлеймін, Өлпілдек. А, қане төлеңіз онда. Ой, ұялы телефоным қайда? Қазір бағдарламаның соңында төлеймін, мына дәптерге жазып қой, жарай ма? Жақсы, жарайды, келістік Асқар аға. Ал, олай болса енді Асқар аға? Иә. Сіз заттарыңызды салып қойыңыз. Иә, салып қояйын. Ал, біз бағдарламамызды бастайық. Біздің сүйікті достарымыз күтіп қалған болар. Иә, дұрыс айтасың, Үлпілдек. Сәлем, достар, қалдарың қалай? Күзгі демалыстарың аяқталып, сабақтарыңа кірістіңдер ме? Ендеше екінші 90-ды да жақсы оқып, үздік оқушы атануларыңа біз тілекшіміз. Иә, ал ендеше белсенділік танытыңдар. Біздің баланс нөмірімізді айта кетейін. 75700075701. Астана қаласының коды 87172. Иә. Осы орайда Асқар аға бізге мына менің алдымдағы құрылғы туралы айтып берсе деген өтінішім бар. Я, Үлпілдек, жақсы. Бұл құрылғыны қазір біздің достарымызға көрсетейін, қане балаларға көрсетейік. Міне, достар, бұл бәріміз дүкендерге барғанда көріп жүрген касса аппараты, яғни есеп құралы деуге әбден болады. Бүгін, яғни 4-ші қазан, осы құрылғы алғаш рет пайдалануға берілген екен. Бұл касса аппаратын 1879 жылы америкалық Джеймс Ритти есімді өнертапқыш ойлап тапқан. Ол кассада тұрған қызметкерлердің жұмысын жеңілдетті, шатаспай бәрін есептеп шығарып береді екен, Үлпілдек. Біздің құрманға нағыз керек дүние. Дүкенші деп атайымыз әлі де баяғы замандық есеп шоттармен жүр ғой. Оны сіздің балалар білмейтіндер шығар. Қазір суреттерін көрсетейін ба? Ал, көрейік. Міне, қараңызшы. Аха. Міне, осында есеп шоттармен жүр. Бұнда есеп шоттар Асқар аға, сіздерде мұражайда тұрған шығар, я? Ой, бұл, сендердің ормандарыңа Үлпілдек әлі даму керек, даму керек, даму керек екен. Оқыңдар, білім алыңдар, жақсы ма? Неше ғасыр артта қалып қойғансыңдар сендер? Ой, енді Асқар аға. Ау. Олай бетіме баса бермесеңіз де түсініп отырмыз ғой. Осы жерден бірден досымызды қабылдап кетпесек, қазір бір-бірімізге ренжісіп қалатын сияқтымыз. Жақсы, Үлпілдек, ұрыспай тұрғанда, сен ренжіп орманға кетпей тұрғанда, біз досымызды байланысқа қосайық. Сәлем, досым, сен байланыстасың. Ассалаумағалейкум Асқар аға. Сен байланыстасың? Я, байланыс бар ма? Есімім Жалғас. Ал, досым, сен байланыстасың? Есімің кім? Есімім Жалғас. Аха. Я, байланысымыз нашар болып тұрған сияқты, Үлпілдек. Біздің байланыс нөміріміз 75700 75701. Астана қаласының коды 87172. Сонымен қатар, досым, біздің Инстаграм парақшаларына жазылуды ұмытпа. Балапан Лайф 2024 және Балапан ТВ біздің ресми парақшалар. Ал ендеше, Үлпілдек. Иә. Байланысымыз дұрыс болған сияқты. Сәлем, досым. Алло, досым. Сәлем. Сәлеметсіздер ме? Есімім Жалғас. Сен байланыстасың? Бізге Жалғас есімді досымыз хабарласып отыр. Жалғас,
Көңіл кейін қалай? Жақсы. Ал, телефон тұтқасын жақынырақ ұстайық. Жалғас, сені естімей тұрмыз біз. Көңіл кейім жақсы. Ал, бізге қай қаладан хабарласып тұрмысың? Алматы. Алматы? Жалғас, сен дүкенге қаншалықты жиі барасың? Және мына касса аппаратына жақындап төлеп көріп пе едің ақшаны? Әлде ата-анаң жұмсады ма сені дүкенге? Жұмсаған, касса аппаратына жақындап көрмеген. Жақсы, ендеше біздің досымызға сұрақ қояйық, ә, Үлпілдек? Балапан арнасында би қимылдарын үйрететін бағдарлама қалай аталады, ә? Санаймыз! Би қимылдарын үйрететін бағдарлама жалғас? Бізден биле. Бізден биле! Жарайсың, екінші сұраққа көшейік, жалғас. Дұрыс жауап берсең, бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпаз атанасың. Мұқияттың да. Әлемдегі ең кішкентай құс қалай аталады? Ең кішкентай. Калибри. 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 Жарайсың, жалғас. Бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпазысың. Сені шын жүректен құттықтаймыз. Жақсы. Ал кімге сәлем жолдайсың? Сұрақ қойсам бола ма? Ау, қоя ғой. Алдында Балапан арнасының туған күнінде тағы бір рет хабарласқам, сол кезде осы телефон нөміріне хабарлама келіп, қай жерден алам сол? Не аласың? Сыйлық ұтып алдың ба сен? Бір жеңімпаз болған. Жақсы, біздің редактор апайлар саған міндетті түрде хабарласып, сенің сыйлығыңды өзіңе жібереді. Тұтқан өшірме, жарай ма? Жақсы, Үлпілдек. How is the program going? Do you friends like it? Масаған, не деп кеттіңіз Асқараға? Тыйжан, сен орманыңды дамытқың келсе, қазақ тілмен қоса міндетті түрде ағылшын тілін жақсы меңгеруің керексің. Ал мен ол үшін неден бастауым керек? Оны бізге студиямызға келген досымыз айтып берсін. Дәл қазір қарсы алайық. Балапан арнасындағы су жана ағылшын әліппесі бағдарламасының жүргізушісі Жан Төре келді. Қарсы алайық! Жан Төре, қалайсың? Студиямызға қош келдің. Жақсы. Ал, кел ортаға тұр. Сәлем, досым! Амандасып қой, Үлпілдек пен. Сәлем, Үлпілдек! Дәл қазір сені көріп тұрған барша Қазақстандағы достарыңа сәлем деп қол бұлғап қой. Кел, диванға жайғасайық және бүгінгі сұхбатымызды бастайық. Ал, ендіше студиямызға қош келдің. Қош көрдік Асқараға. Көңіл күй қалай? Жақсы. Екінші тоқсан басталды. Қалай демалдың? Жақсы демалдың. Үнем екеміз қыдырдық. Қайда бардыңдар? Осы ойын сауық орталығына. Керемет. Енді ағылшын тілін үйрететін бағдарлама жүргізіп жүрсің. Қалай келдің? Сонымен басында ағылшын әліппесіне кастинг арқылы келдім. Кастингтан өтіп болғаннан кейін ағылшын әліппесінің жүргізушісі болдым. Тамаша, ал ендеше алдымен сол бағдарламадан бір үзінді көрейік, е? Дара бала Айдары сен жайына сюжет көрейік. Содан кейін сұхбатты жалғастырамыз. Жарайды. Жан Төре Тәуекел, нөмірі 68-ші мектеп гимназиясының оқушысы. Жайдарман сахнасында өнер көрсетіп жүрген талантты балақай. Футбол ойнап, кітап оқығанды жақсы көреді. Жан Төре, осы бағдарламада қандай қызықты оқиғалар болды, бізге айтып берші? Басында ағылшын әліппесінде өте қызықты оқиғалары болды. Басында біз неге түскенде? Бағдарламаға түскенде қызық жай болды. Ол кезде біз Баян Сұлу қасында бір қыз бар. Аты Баян Сұлу. Сол екеуміз. Баян Сұлу бізге қонаққа эфирге келді. Иә. Сюжет салғанбыз. Сол жері қызық болды. Ал енді сөздеріңді ұмытып, шатасқан кездерің болды ма? Иә, болды. Үйреніп кеттің ба? Үйреніп кеттім қазір. Жан Төре, қалай ойлайсың? Мен ағылшын тілін тез арада үйреніп кете аламын ба? Иә, үйрене аласың. Ол үшін не істеу керек маған? Ол үшін ағылшынды жақсы білу керек.
Жақсы. Ал енді Жантөре, сен сондай-ақ тәтті тиктокерлер жайдарман тобының мүшесісің. Қазір қалай? Ойнап жүрсің бе? Ойындар болып жүр ме? Иә, қазір біз демалыстамыз. Алдағы уақытта ойындар бола бастайды. Мен жайдарманға 7 жасымнан бері қатысқам. Керемет, енді бос уақытында немен айналысасың? Қандай қызығушылығың бар? Бос уақытта бәсенге қатысам, анама көмектесем, кітаптар оқим, футболға қатысам. Қандай кітаптар оқисың? Әдебиет оқу. Ертегілер оқитын шығарсың? Иә. Сүйікті ертегің? Сүйікті ертегім Қоян мен Тышқан. Ал енді ағылшынша кітаптарды оқитын шығарсың? Оқим. Ал дәл қазір біз өзіміздің бар ағылшамызды саған сөздерді айтып көрейік. Сен сол сөздерді аударып көр, жақсы ма? Жарайды. Ал үлпілдек қандай сөзді айтуға болады? Скирл. Ал? Скирл. Скирл. Осы студияда бар сөз. Маған қатысты. Үлпілдекке қатысты. Ал? Кастапарат. Жоқ, бұл? Тиын. Тиын. Мен қой. Хом. И. Фазер. Фазер, есімде тұр, бірақ ұмытып тұрмын. Фазер! Фазер, мазер, дед. Иә, ата-ана. Жарайсың. Ал үлпілдек сұрай ғой, мүмкін сенің де бір сұрай алмай жүрген сөздерің бар шығар. Иә, Apple. Apple, алма. Керемет, жарайсың. Енді бүгін касса аппараты туралы біз тақырып қозғап отырмыз, иә? Дүкенге барған кезде көріп жүрген шығарсың. Солай емес пе? Енді жалпы, сен дүкеннен не аласың? Дүкенге барғанда ана мені үйге керек заттарды жұмсайды. Сол мен оны Каспи QR арқылы төлеймін. QR арқылы? Ал енді, мен сияқты екен, иә, жалпы. Жантөре, сен барған кезде чек аласың ба? Алмаймын. Неге? Ол кезде бермейді. Ал сен сұрап ал, жарай ма? Енді көбінесе не аласың? Көбінесе үйге керек сүт алам, нан аласың, май аласың, жарайсың. Үлпілдек, тұрақты сұрағыңды қой. Иә, Жантөре, сен өскен кезде кім болуды армандайсың? Мен өскен кезде актер болғым келеді, әнші болғым келеді. Жақсы, тамаша. Ал ендеше құпия қорабымыз бар. Жантөре, дәл қазір осы құпия қораптың ішінде бір адамның суреті бар. Вау! Иә. Сен сол адам кім екенін табу керексің. Жақсы ма? Кімде ойлайсың сенің ойынша? Адам? Ол ұшақта бола ма? Сен ол адамды танисың. Ол ана деп ән салады. Сосын жауап бар ма дейді. Сосын чекке дейді. Ол? Садрадин. Жарайсың. Иә, сенің сүйікті әншің екен, иә? Иә. Мінекей. Бұл Садрадин. Ал бір шумақ әнін айта аласың ба? Айта аламын. Айта ғой. Отыра бер, отыра бер. Чекке, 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 терезе биылдым. Сені өз үйілдім. Чок, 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 чок. Тамаша, ал тренді ше. Қимылын жасаласың ба? Көрсетші. Тұрып көрсетсең. Кел, отаға шық. Кеттік. Кеттік. Чекке, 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 сені сүйіп жүрем. Чок, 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 чок. Тамаша. Кел, ойын ойнайық. Дайынсың ба? Иә, дайынмын. Диванға жайғас. Дәл қазір ойынның шартын түсіндіремін. Еш қиындығы жоқ. Біздің үлпілдектің қазір жаңғақтары керек болады бізге. Үлпілдек қарсы емес шығарсың, иә? Жоқ, қарсы емеспін, ала беріңіз. Мына шарды пайдалана отыра жаңғақтарды осылай шашып тастаймыз. Шарды төбеге лақтырып жерге түсірмеу керек. Және осы кезде мына жаңғақтарды себетке жинау керек. Түсіндің ғой? Ал енді біз оңға дейін санаймыз. Қанша жаңғақ жинап үлгересің, сонша ұпай аласың. Дайынсың ба? Ал кеттік. 1, 2, 3 кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ал Жантөре бар жаңғақтың тек
бесеуін ғана салмапты. Жарайсың, Жантөре. Бұл да бір жақсы көрсеткіш. Ал кел, ортаға шық. Біздің бағдарламаға келіп, сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Осылай жарқырап жүре бер. Мына бағдарламаң жақсы рейтинг көрсетіп, қуантып, мына балалардың ағылшынша тілін үйренуге үлкен септігін тигізсін, иә? Жақсы, жарайсың. Мінекей, бағдарламадан диплом және достарыңа сәлем айта бар. Сәлем. Жақсы, сау болыңдар. Сау болыңдар. Достар, біздің бағдарламаға қонақ болып, студиямызда өз өнеріңді көрсеткің келе ме? Ендеше сендерге керемет мүмкіндік туып тұр. Біз жариялаған менің сүйікті кейіпкерім байқауына қатыс, Балапан арнасындағы сүйікті кейіпкеріңе арнап сурет сал, ән айт, пародия жаса, өлең шығар. Өнеріңді видеоға түсіріп, WhatsApp нөмірімізге жолда. Біздің WhatsApp нөміріміз 8-747-460-6731. Асыға күтеміз. Ал жеңімпаз үлкен оқу құралдар боксына ие болады. Және осы студияда бірге сұхбаттасамыз. Ал қазір бағдарламамызды Үлпілдек Балапан Ньюс Айдарымен жалғастырайық. Арнадан алыстамаңдар. Иә. Yeah. Жақында көркем гимнастикадан Астана қалалық ашық чемпионаты болып өтті. Оған 320 бала қатысып, спорттық қабілеттерін сынға салды. Турнирдің басты мақсаты келер жылда өтетін үлкен жарыстарға үздіктерді іріктеу болып саналады. Астана қалалық қуыршақ театры оқушылардың күзгі демалысын тиімді өткізу үшін ерекше қойылымдарын сахналады. Аспан астында балаларға тосын сый жасап, көңіл күйлерін көтерді. Оған түрлі ертегі кейіпкерлер қонаққа келіп, көрерменді қуантты. Жаңадан қосылған көрермен, балақай сәлем, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Байланыс нөміріміз 75700-75701, Астана қаласының коды 871-72. Ал осы нөмірімізді айтып үлгермедік, бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар. Сәлем! Алло, сәлем! Сен баданстасың, досым! Есіміңді айта ғой! Алло! Асқараға естіп тұрсыз ба? Жоқ, естімей тұрмын, досымызды. Сен байланыстасың? Досым, байланысқа шықтың. Есімің кім? Есімің Кәусар. Кәусар, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Сарағаш. Сарағаш! Керемет. Кәусар, біз бүгін касса аппараты туралы тақырып қозғап отырмыз. Дүкенге қаншалықты жиі барасың? Көп. Аха. Ал? Көп барам. Жақсы. Ал осы касса аппаратын көрдің бе? Иә. Yeah. Алло? Иә, дүкенге көбінесе не сатып аласың? Азық-түлік үйге. Кішігірім. Жақсы, ал ендеше саған сұрақ қояйық. Дайын болсаң, мұқият тыңда. Оркестрді басқаратын адамды кім деп айтамыз? Иә. Осылай шығып. Аха. Тұрып, қолын сермейтін адамды кім деп айтамыз? Мен білем. Досым, сен білесің бе? Ал, Кәусар. Бір, екі, үш, төрт, бес. Сонымен? Жауап? Иә, Кәусардың шалған қоңырау үзіліп кеткен сияқты. Сол сияқты. Алло? Иә, сен ойланып бізге кейіннен хабарласаң болады, Кәусар. Достар, дәл қазір бізде Дара бала Айдары. Студияға қонағымызды шақырайық. Шақырмастан бұрын дәл қазір видеосын тамашалайық, достар. Видеолары миллионнан астам қаралым жинаған, атасын бояндырып,
концерт қойып жүрген дәл қазір біздің студиямызда Әзиза шақырайық, қарсы алайық. Атасының тәтті қызы Әзиза, қош келдің. Кел, ортаға тұра ғой. Біздің үлпілдекпен амандас. Қолыңа қой және барша сені көріп отырған қазақ елінің балақайларына сәлем жолдап қой. Қолыңды бұлға. Сәлем де. Ал, қош келдің студиямызға. Кел, жайғас. Әзиза отыра ғой. Әзиза отыр. Сондай шикімдісің, көйлегің де сондай әдемі. Әзиза, қалың қалай? Жақсы. Көңіл күйің? Көңіл күйім өте жақсы. Керемет. Атаң қайда? Үйде. Енді үлпілдек. Ау. Қоя ғой сұрағыңды. Иә, Әзиза, сенің видеоларыңды қарасақ, атаңды қояндырып отырсың, оған түрлі концерттер қоясың, соның бәрін өзің ойлап табасың ба? Атаммен бірге ойнаймын. Сосын концерт қоясың, иә? Бояндырасың. Бояуды қайдан аласың? Бояуды анаңнан аласың ба? Анаңның бояуларын барлығын жұмсайсың ба сонда? Анаң ренжімей ме саған? Ренжімей. Енді кейде бір атаң мен шаршадым, Әзиза қойш деп айтпай ма? Айтпайды. Үнемі сенімен ойнап жүреді? Иә. Яй, тамаша. Енді атаңа қазір сәлем жолдап қой, ә? Сәлемді сені көріп отырған шығар, ә? Қолыңды бұлға қой. Сәлем! Ата, мен сені жақсы көремін де. Ата, мен сені жақсы көремін. Тамаша. Ал ендеше дәл қазір біздің қонағымыз Әзиза жайында сюжет көрейік, содан кейін сұхбат жалғастырамыз. Үлпілдек. Әзиза Оларбек 6 жаста, Қосшы қаласының кішкентай тұрғыны, атасының ерке немересі. Әлеуметтік желіде қызық видеолар жүктеп, танымал болуда. Ән салып, би билегенді жақсы көреді. Әзиза, бізге айтыстан бір үзінді келтіріп берші. Өлең шығара аласың ғой сен, иә? Ал, кел. Иә, шығаршы. Шығаршы? Иә. Домбыра мен айта аламын. Аха, домбыра сайта алмайсың ба не? Айта аламын. Домбыра бар деп ойла, иә? Сенің қолыңда домбыра бар деп ойла. Қане, Әзиза. Ал, айта қой, айта қой. Атам туралы бір өлең шығарып берші. Атам, ай. Аха, қане? Қане? Ялма. Ал ендеше бір концертінен үзінді келтіріп қой. Келтіріп көрші бізге. Жетістімде жарығай. Өзіңді бірінші хабарласайшы. Сен қалай хабарлайсың? Тұр, тұрып өзіңді хабарла. Ал ендеше деп. Ал ендеше. Жетістімде жарығай. Сәулесі суға дірілдеп, ауылдың жаңы терең сай, тасыған өзен гүрілдеп. Жарас! Бұл айтып тұрған кімнің әні? Білесің бе? Абай атамыздың әні емес пе? Иә. Білесің ғой әні. Жарайсың. Әзиза, біз бүгін мінекей касса аппараты туралы тақырып қозғап отырмыз. Сен дүкенге қаншалық жиі барасың? Кіммен барасың? Мамаммен, әкеммен, атаммен. Кім көбірек тәтті алып береді саған? Иә. Сен дүкеннен не аласың? Не сатып аласың көбінесе? Өзіме керек заттарды сатып аламын. Не ол, не керек заттар? Не болуы мүмкін? Тәттілер ма? Балмұздақ, шоколад, кәмпит, иә? Иә. Тамаша. Ал, қазір Әзиза, отыра бер, мына бір қорапты көріп тұрсың ғой сенің сол жағыңда. Осы қораптың ішінде сен жақсы көретін бір зат бар. Сенің ойыңша не болуы мүмкін ол? Зат? Түсі қызыл. Өзі сондай тәп-тәтті. Мәсәлі? Шырыны бар. Не болды екен? Сен қатты жақсы көресің. Білмеймін. Білмейсің ба? Ағашта өсет. Аға. Жерге домалап құлайды. Өзі дөңгелек. Ол қызыл, сары, жақсы болуы мүмкін. Иісі. Қандай керемет. Мына қораптың ішін алып кетті. Дөңгелек, Әзиза.
Бол? Не болу мүмкін? Алма, мінекей, мынау саған, ала ғой. Тамаша. Ал, достар, Үлпілдек, сен өзіңнің тұрақты сұрағыңды қоя ғой. Жақсы, Айжиза, сен өскен кезде кім болуды армандайсың? Кім болғың келеді? Өскенде дәрігер болғым келеді. Керемет, жарайсың. Азиза, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Дайынсың ба? Мына қайсын таңдайсың? Қызылын ба, сарын ба? Қызыл. Ал, қазір осы түтікшемен мақтаны тереміз, иә? Үлпілдек 10-ға дейін санайды. Кім көбірек мақта тереді, сол жеңімпаз атанады, иә? Аха, демдішке тартамыз. Мына жаққа жинайсың сен, мен мына жаққа жинаймын, жарай ма? Ал, кеттік. 1, 2, 3. Ал. Қане, Азиза, тез-тез. Осай, демдішке тартамыз. 1. Жарайсың. 2. 3. 4. Жылдатыңыздар. 5. 6. 7. 8. 9. Жарайсың. Керемет. Азиза жеңімпаз атанды. Өте тамаша. Міне, достар, осымен бізге берілген дүйсенбілік эфирді аяқтаймыз. Сабақтарыңды жақсы оқып, ата-аналарыңның қолғанаты болыңдар. Я, біз жариялаған байқауға қатысып, қабілетіңді танытуды ұмытпа. Болашақ тұлғаның алғашқы сұхбаты Балапан Лайфта. Кішкентай дос. Балапанды қос. Ендеше дәл қазір баршамыз бірге кішкентай қонағымыз Азизаның әнін тыңдайық.